Саламатсыздар ма? Тағы айтатын кешірім сұраймын. Себебі бір кісілер звондап қалды, сол үшін тоқтатылды прямой эфир. Бүгінгі біздің эфиріміз үш тілде болады. Ол бірінші қазақша, одан кейін орысша, содан кейін ағылшынша. Сегодняшний прямой эфир будет на казахском, потом будет на русском, потом будет на английском. Сол үшін қазақша сөйлеген кезде орысша сөйлемейсіз бе деп, ағылшынша сөйлемейсіз бе деп айтпаңыздар. Когда я буду говорить на казахском, не говорите мне, говорите на русском или на английском и так далее. Потому что после казахского будет русский, после русского будет английский. Итак, у нас будет прямой эфир, очень краткий. Бүгінгі біздің тікелей эфиріміз өте қысқаша болады. Неге бұл эфир керек болды? Себебі өздеріңіз білесіздер, бүгін Сержан Бияшты алып келдік. Алып келгенде жаңағы полиция қызметкерлері, соның жағында мен өзім болдым, сөйтіп самолетпен ұшып келдік. Ол талапты Сержанның өзі қойған болатын. Ол талапты не үшін қойды? Себебі енді ол жаңа Қытайға беріп жібере ма деп сондай ойлар болды. Сондай ешқандай проблема болмас үшін құтқару органдарымен келісіп, өздеріміз келдік сол самолетпен ұшып. Бүгін келдік, бірақ бізде бір проблема бар. Ол бүгін келді, түске таман. Ал енді сағат 5-тен 26 минут кеткен кезде мен сонда хабарлама алдым. Алғанда ол егер телефонымды ашпағанда мен көрмей де қалар едім. Сағат 5-тен 26 минут кеткенде сонда бір хабарламада жаңадай болды, жазылған. Өзіп ауданның соты Шардарбекова деген судья айтады, жазыпты. Хатшы жазыпты сол хабарламада. Ертен сағат 10-да дейді, сот болады дейді. Өздеріңіз ойланышшы, өзі жаңадай күннің кешке таман деп айтсақ болады. Себебі 6-ға таман болпағын ғой. Сонда ол сол уақытта маған сонда хабарлама жіберіп ады. Ол неге ол кешке таман жібереді ол хабарламаны? Неге ол ертемен жібермейді? Неге ол одан бір күн бірін неғымайды? Мен мысалы сағат 10-да ертең бара алмаймын, оны өз түсіну керек. Мен барсам да 11-ге таман баруым мүмкін. Ол негізінде мен ойымша ол дұрыс емес сияқты. Сіздің айтатын жағдай, ол судья жаңа Сержан Бияштың келгенін білем ба, білмейм ба деп айтуға болмайды. Ол біледі, себебі әйтпесе ол неге оны қояды. Ол қоя тұрып, біраз адвокатқа да телефон шалған жоқ хатшысы. Әшейін жібере саған, жібергенде де ертемен жіберсе бір жөн, түсте жіберсе де бір жөн. Жаңадай тұр 6-ға таман қалған кезде сонда жіберіп отыр. Ол не болу? Сонда мен жаңа кісіге звондадым телефонменен, хатшы деген телефонмен звондап, айттым. Айтыңызшы, неге ондай жағдай болды? Ол не болады сонда? Қалай бұны түсінуге болады? Сөйтсе жаңа хатшының жауабы. Хатшы маған былай деп жауап береді. Ол предварительный слушание ғой дейді, алдын ала дейді, тағы да алдын ала сот болады дейді. Сонда мен айтам, сіз өзіңіз қызықсыз деймін, сіз жіберіп жатқаныңыз кешке таман жіберіп тұрсыз, ол бір, екіншіден дейді. Ол дедім, ондай предварительный слушание болса, ол предварительный слушание деген алдын ала сот деген, да, сот отырсы. Онда неге дедім, жаңа хабарламада алдын ала сот отырсы деп жазылмайды дедім. Мен қайда білем, алдын ала бола ма, алдын ала болмай ма. Сол үшін менің айтатыным, бұл сот басталмай жатып, осындай жағдай басталды. Не үшін ол? Ертең сотқа адам келмесін деп істеп тұр ма? Жоғалде жағдай тағы да кедергі жасайын деп тұр ма? Жоғалды қасақана істеп тұр ма? Қасақана емес пе, мен білмеймін. Бірақ сонда да айтатыным, бұл әтелеп істеп тұр ма? Адвокат кеме ақ қойсын деп. Неге десеңіз өзің ойлаңызшы, егер де оны мен көрмесем кешке таман, онда мен көрмей қалуды мүмкін еді, ертемен ғана білер едім. Бірақ мен онда келе алмаймын, оны бәрі біледі. Келісім тек қана 11-де мүмкін. Егер де басқа жұмыстарымды кейінге қалдырып келісем. Ол сонда жағдай болып жатыр. Қазір өздеріңіз білесіздер, Сержан Бияш өзінің үйінде, өзінің балаларын көрді, өздеріңіз көрдіңіздер, бүгін сондай жағдай болды. Жаңағы алып кеген кісілерге ешқандай
неміз жоқ, наразылығымыз жоқ, алып келді. Өзіміз жаңа, өзім жаңа Биаштың өтініші бойынша болды оның бәрі. Сол айтатынымыз басқа ешқандай айтарым жоқ бүгінгі. Ал енді сұрақтарыңыз болса, қысқалап бір-екі минут бар, оның кейін орыс тілінде айтамын. Қамшы сұрақ бар ма, мен көріп тұрмын? Қандай сұрақ бар? Мынадай сұрақ. Серікжан Біләш ағамызды қазір енді сол Астанада ісін қарады, енді Алматы қаласына алып келді. Өзіңіз қалай ойлайсыз? Қаншалықты бұл жерде құқық бұзды, ол кісіні жаңағы заң бұзды деп ойлайсыз? Кім, қайсы? Серікжан Біләшқа айып тағып отырған айып қаншалықты заңды және заңсыз деп ойлайсыз? Ол заң бұзушылық болған басында, себебі осы жерде Алматыда болатын тергеуде, Алматыда болатын сотты юрисдикциясын өзгерту үшін дейді ғой, соттылығын. Сол үшін оны алып кетеді. Өздеріңіз білесіздер, алып кетіп органдарының азаматтарын жерге болады. Лауазымды адамдар, лауазымды тұлғалар форумнан алып кетіп Нұр-Сұлтанда жаңағы тергеу жүргізеді. Осы 4 айдан аса мен айттым, қаншама жаздық, айтып отырмыз, тергеу сотында да айттық, оның тергеу дұрыс болып жатқан жоқ, жаңағы сот жерде болмау керек, тергеу Нұр-Сұлтанда болмау керек деп айттық өзіміз. Енді нең болған, жаңағы Нұр-Сұлтанда осы алдын ала сот ашып 29-шы күні болғанда, шілде 29-шы күні шілдеде болған сотқа өзіміз ризамыз, себебі ол жаңағы сот дұрыс шешті, Алматыға жібергені дұрыс деп санаймыз. Сол үшін оған ешқандай айтатын наразылығымыз жоқ. Бірақ жаңағы құқықтар органдардың істеген әрекетімен, басында жаңағы тергеу сотының судьяларының істеген бәріне наразылығымыз бар, себебі олар заңсыз бәрін жасап отырды. Бірінші жаңағы тергеу заңсыз болды, тергеу сотындағы судьялардың да қаулары заңсыз негізінде, арда беріп бізді айдап, сөйтіп өзінің тұрмайтын жеріне тұрғызып, ал қазір енді үйіне келді, соған біз сол ризамыз. Айман ханым, жаңа Серікжан Біләштің істеген әрекетінде қандай да бір құқық бұзушылық бар ма жалпы? Өзіңіз білесіз, 174-ші баппенен айып тағылып отыр, ол айып бойынша жаңағы Амали деген кафеде отырып айтқан, жаңағыдай Қытайға сөйтіп жиһат жасаймыз, себебі жаңағыдай ақпараттық жиһат деген сондай. Мен ойымша онда құрамы жоқ деп санаймын, қылмыстық құрамы. Мен шынымды айтсам, онша түсінікте тұрған жоқ, неге ондай қылмыстық құрамы жоқ істі ары бері жүгіру. Сол үшін бұны саясатқа жақын деп айтсақ болады, саясатқа қатысты деп айтсақ болады осы істі. Сол үшін қазіргі жағдайда бізде ақпаратты пайдаланып, осындайда ғаламторды пайдаланып, көп адамдар өздерінің жаңағы сөздерін айтып, ауыздарына келген осында деп қаралап, жала жауып, әйтеуір жақындаған әйелге біреу бір әйелдер жаңағыдай Сержан туралы жақсы нәрсе жазып, Сержанды адам ретінде жақсы бір нәрсе жазатын болса, бәрі оны қаралап, Сержан төсек кесті деп, Сержан бүйтіп қалды, сөйтіп қалды деп, оның соған қарағанда енді менің провокациялық провокация жасап жатыр. Менің клиентім бір какой-то бір секс бомба сияқты да, ана жақындаған әйелдер менен басқасын қарайды, сондай болып жатыр. Соны айтайын дегенім, ол адал адам, мен оны қорғаймын, мен оны сенемін адалдығына. Ол жаңағыдай қайда біреуден ақша алып өтірткен, сондай соншама жыл Қазақстанда тұрып жатқан кезде Қытай ешқандай ақша алды, бүйтті сөйтті деп айтпаған, енді кеп не болса соны айтады. Бөлініп жатыр, біреуі Қытайдың қазағы, біреудің ана біз орыс қазақ деп, соны ана не өзбек қазақ деп. Сол үшін айтарым, қазақтар, түсініңіздерші, бәріміз де бір қазақпыз, қандастармыз. Ол бір. Екіншіден, Қытайдың қазағы ма, жоғарыда өзбектің қазағы ма, татардың қазағы ма, орыстың қазағы ма, бізде там Германияның қазағы ма, немістің қазағы, Норвегияның қазағы, содан кейін тағы түріктің қазағы, ал енді бізде шведтің қазағы да бар, ол сайра көл. Сол үшін бәрімізде қандас болғанымен бірге осы
бір-бірімізді балағаттамай, бір-бірімізді тыңдайық, сабыр сақтап. Шын айту керек, қаншама айтсаңыздар да, қаншама жасырсаңыздар да, өзіңіз біліп отырсыздар, Серікжан жаңағы осы Қытайдағы біздің қандастарымыз солардың құқығын қорғаған адам. Не айтсаңыздар да, ол құлаққа кірмейтін әңгіме, егер қаралайтын болсаңыздар дегенім ғой ол. Себебі біз аузымызды жауып кетіп отырған менен шетелдегі жаңағы біздің қандастарымыз, қандастарымыз болмаса да құқық қорғаушылардың бәрі біледі, бәрі айтып отыр, осы Қытайда осындай жағдай болып жатыр деп. Сол үшін айтарым сол, ертең сағат 10-да сот ашылады, бірақ ол сот қалай болатынын білмейміз. Алдын ала сот па, жоқ алды, алдын ала емес пе, жаңаға айтып отырған кешкі хабарлама бойынша мен айтамаймын ол не сот болатынын. Келгілеріңіз келсе келіңіздер. Осымен мен қазақшасын білем, орысшасына көшеміз. Көшеміз.